Аманат партиясы сайлауға кандидаттарын ұсынды. Мәжіліске 119 мәслихатқа тіркелген 3821 үміткердің ішінде сан саланың өкілі бар. Әрі барлық өңір тұтастай қамтылған. Саяси құрылымның бұл ресми ақпараты бас қалада өткен кезектен тыс 25-ші съезде айтылды. Елорда жаңалығын арайлым әпсаға жалғастырсын. Аманат партиясының кезектен тыс 25-ші съезіне еліміздің барлық аймағынан 2000-нан астам делегат келді. Осыған дейінгі бас қосудан ерекшелігі еркін форматқа ауысуында, яғни галстуксыз жиын ашық диалог алаңында өрбіді. Съезде партияның саяси кеңесінің құрамына өзгерістер енгізу, партиялық тізімдер және бір мандаттық аумақтық сайлау округтері бойынша сайланатын парламент мәжілісінің депутаттығына кандидаттарды бекіту және сайлау алды бағдарлама талқыланды. Саяси партияның атқарушы хатшысы партиялық тізім және бір мандатты округтер бойынша сайлауға түсетін кандидаттарды таныстырды. Республика көлемінде 800 мыңнан аса мүшесі бар саяси ұйымның тізімі осылайша 75%-ға жаңарды. Оның 1/3 бөлігін әйелдер құрап отыр. Тағы бір назар аударар тұсы, әрбір 5-ші үміткердің жас буын өкілі болуы. Аманаттықтар нақты іске көшіп саяси алаңда барынша ысылды, шыңдалды деген партия төрағасы халық мүддесі үшін қызмет ететін құрылымға соңғы 9 айда 30 мың азаматтың қосылғанын айтты. Аманат партиясы мәслихаттарға 3821, ал мәжіліске 119 кандидат ұсынды. Бұл құрамда барлық өңірдің, барлық саланың өкілдері бар. Олар беделді, білімді, білікті тұлғалар, нағыз патриот азаматтар. Олардың артында өздеріңіздей адал партияластар бар, қалың орман халқымыз бар. Саяси салмағы жоғары жиынға Түркістан облысынан 75, 3-ші мегаполистен 54 делегат қатысты. Шымкенттен мәжіліске баруға 2 азамат үмітті болса, қалалық мәслихаттың депутаты болуға 48 кандидат тіркелген. Ал рухани орталықтан ел астанасындағы атқарушы палатаға 3 үміткер шыққан. Түркістан облысының мәслихатына 69 кандидат тіркеліп отыр. Мәжіліс депутаттығына үміткердің бірі Оласбек Садыбекұлы. Осыған дейін жоғары палатада жұмыс істеген кандидаттан мәжіліске қайта барудағы мақсатын сұрадық. Партияның 99-шы жылдан бері мүшесімін. 24 жыл болды. Менің мүшелік болғаныма сондықтан барлық съездерді қатысып көріп келе жатырмын. Әрине, әрқайсысы өзіне сәйкес ерекше болып, сол бүгінгі съездің ерекшелігі өздеріңіз білесіздер, өткен жылы мемлекет басшысының ұсынысы бойынша бізде негізгі ата заңымызға, конституцияға біраз өзгерістер енгізілген болатын. Сол енгізілген өзгерістерге сәйкес мына бізде 19 наурызда парламент сайлауы бекітіліп отыр. Биыл осы жаңағы парламент сайлауында мен де өзім бағымды сынап көрейін деп, сол жаңағы бүгін партияның ұсынысы бойынша бір мандатты жүйе бойынша Түркістан облысындағы 26 сайлау округінен сайлауға түсіп бағымды сынамақшымын. Мәжіліс бұл ең заң шығарушы мемлекеттің жоғарғы орган болғаннан кейін мен ойлаймын, ол жерде сол өзімнің елді дамытуға байланысты мемлекет басшысы ұлықтау рәсімінде бірінші указды, жарлықты ауылды дамыту жөнінде жарлық қойды. Сондықтан ол да дамытуды кімдер қалай даму керек, мұны осы мәселеге тиісті парламентте өзімнің үлесімді қосам деп ойлаймын. 3-ші мегаполис халқының сенімін ақтап, нәтижелі жұмыс істейміз дегендердің қатарында денсаулық сақтау саласының өкілі және белгілі айтыскер ақын бар. Өте маңызды шара еліміз үшін. Егер өздеріңіз осы сессияда қатыссаңыздар, бірнеше азаматтар керемет сөз сөйледі. Керемет сөз сөйледі. Нақты жұмыс жасау керек деді. Көп сөзден іске. Менің де ұраным осындай. Яғни осы жерде отырған өзінде мысалға біраз жобаларды іске асыруға болады. Енді мынау Аманат партиясынан халық көп үміт күтіп отыр. Халық көп үміт күтіп отыр. Халықтың көзі ашық қазір. Кез келген сұрақтарды қоя алады. Билікте қазір халықпен бірге жұмыс жасап жатыр. Оның кез келген жиындарға, әкімдердің жиыны болсын, халық бар өз ойын, пікірін айта алады, талап тілектерін айта алады. Депутаттардың міне осындай қоғам болу керек. Жаңа Қазақстанды құру, ол бір жаңа мемлекетті құру, ол өте көп жұмыс. Оған енді күндіз түні демей жан тәнімен жұмыс жасауға біз дайынбыз. Ең бастысы осы халыққа бір пайдалы істер болса, халық рахат өмір сүрсе, әрине бір десем бәрі болмайды, бұған сабырлық керек, жүйелі жүйелі бұны өзгертуге болады. Осы сайлаудан ел көп үміт күтіп отыр.
Әсіресе жаңа Қазақстан деген ұран жай ғана сөз жүзінде қап кетпей, іс жүзінде жүзеге аса ма екен, аспай ма екен деген секілді елдің көкейінде сауал бар. Енен мен ойлаймын, сол нәрсенің бәрін ескеріп партия басшылығы тосын шешімдер қабылдап, барынша жаңартуға жұмыс жасап жатыр. Мәжіліске ұсынылған тізімді де көрдіңіздер. Елдің халықтың алғысына бөленіп жүрген ақындарымыз болсын, қоғам белсенділері болсын, барлығы жан-жақты қамтылған. Сондықтан мен ойлаймын, бұл алдағы сайлау шынында да жаңашылдыққа бет бұрған бір үлкен құбылыс болады ғой. Елдің қоғамдық әлеуметтік өміріне әсер етеді ғой деген ойдамын. Депутат болу деген бір мансап деп ойламаймын, бұл жауапкершілік. Біз бұған дейін де елдің сөзін сөйлеп, көптің сөзін сөйлеп, елде түрлі бір жағдайлар орын алған кезде, мысалы кешегі арысы болсын, батыстағы жаңағы қуаңшылық болсын, мақтарал кезінде де бүкіл оңтүстіктің ақындарының басын қосып, жаңағы ерікті азаматтардың басын қосып, барынша әйтеуір халықтың елдің көмегіне жарауға жұмыс істедік. Сондықтан сол жұмысымызды енді кеңірек құлаштап істеуге, қолымыз ұзағынан жетуге, былайша айтқанда халыққа қызмет етуге барынша мүмкіндік туына себеп жасасақ деген ойдамыз. 25-ші съезге қатысқан партияның Шымкент қаласы бойынша филиалының атқарушы хатшысы алдағы сайлаудың жауапкершілік жүгі ауыр екенін, сайлауалды науқан барысында тұрғындардың талап-тілектерін тыңдап, халықпен тығыз әрі белсенді жұмыс атқаратындықтарын айтты. Партияның жалпы тарихындағы жақсы съездердің бірі, партияның осы сайлау алды бағдарламасы, алдағы уақытта осы бағдарламамен қысқаша үзінділерін көрдіңіздер, бүгін қай бағытта болатынын айтылды. Халықтың осы барлық өмір сүру жағдайын жақсартуға жұмыс жасап, бағдарламаларды соның аясында жүзеге асыратын боламыз. Алдағы сайлаудың маңыздылығы неде деп ойлайсыз, жеке пікіріңіз? Жалпы алдағы сайлаудың маңыздылығы ең бірінші әділеттілігінде, шынайылығында, жаңағы халықтың уәдесінің көңілінен шығуында деп ойлаймын. Партиялық тізім бойынша сайланатын Түркістан облыстық мәслихатының депутаттығына кандидат Инара Намазбаева 25-ші съезбен алдағы сайлаудың маңыздылығына тоқталды. Бұл сайлауға біз жаңаша, жаңа реформалармен өтейін деп жатқан сайлау болайын деп жатыр, біздің еліміз үшін өте маңызды. Осы сайлауға Аманат партиясынан да басқа тағы да өзгеше партияларда 7 партия қатысайын деп жатыр. Бұл өзі осы өтетін әдісінің өзі өзгеше, жаңадан жаңа реформалармен болғалы жатыр. Аманат партиясы бізге үлкен сенім арттырды. Сондықтан біз осы сенімді ақтаймыз деп ойлаймын, ақтауға тырысам. Менің ойымша үлкен нәтижелі қоғамымызға, елімізге үлкен нәтиже алып келетін бағдарлама. Бір мандатты сайлау округтері бойынша ұсынылатын Сарыағаш аудандық мәслихатының депутаттығына кандидат Жұлдыз Жұманқызы саяси алаңдағы алғашқы қадамын туып өскен жері саялы Сарыағаштан бастады. Жаңаруда жастардың да үлесі мол болады дейді үміткер. Алдағы сайлауда мен аудандық мәслихатқа бір мандаттық округ бойынша сайлауға түсем партияның атынан. Сайлауға түсудегі мақсатым қазіргі жастарға беріліп жатқан, оның ішінде әйелдерге беріліп жатқан мүмкіндіктерді пайдалана отырып, өзімді осы жолда бағымды сынап көру. Егер өтіп кеткен жағдайда сол өз ауданымның көркеюіне, дамуына үлесімді қосу. Алда 7 партияның кандидаттары сынға түсетін үлкен дода, саяси науқан өтеді. Аманаттықтар елдің жүгін арқалап, сенімін ақтауға дайынбыз деп кезекті 25-ші съезді аяқтады. Айта кетерлік жайт, партия төрағасы үгіт-насихат жұмыстарын киелі Түркістан өңірінен бастауды ұсынды. Арайлым Әпсағат, Рауан Амангелді, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.